Аймақ басшысының аудандарға жұмыс сапары жалғасуда. Өткен сенбіде Бердібек Сапарбаев Меркі ауданының тұрғындарымен кездесті. Кездесуде аудан әкімі Руслан Нұрсипатовтың есебін тыңдап, көпшіліктің талап тілегіне ден қойды. Есепті жиында алдымен аймақ басшысы өңірде және аудандарда атқарылған жұмыстар туралы қысқаша баяндады. Мемлекет басшысының жолдауындағы ауқымды міндеттерге тоқталды. Президент жүктеген тапсырмалар үлкен жауапкершілік жүктейтінін атап өтті. Негізгі мәселе осы қазіргі таңдағы мемлекет басшысының жүргізіп атқан жұмыстарын қалай арман қарай жалғастырамыз. Мынау жаңа Қазақстан құруда қандай негізгі бағыттар болады деген. Ну, бірінші енді биыл өкінішке орай жыл өте қиын басталды. Қаңтар айында болған жағдайлардың барлығын өздеріңіз жақсы білесіздер. Қасым-Жомарт Кемелұлы сол болған оқиға жөнінен мәлімет берді. Келесі бір айтылған мәселе ол әрине мынау біздің парламенттің жұмысы туралы. Мәжіліс сенаттан бастап біраз енді өзгерістер енгізіледі. Сіздер білесіздер, кейінгі кезде мынау сайлау жүйесіне қандай өзгерістердің енгізгені жөнінен енді сол мына мәжілісте 70-80% болады, 70-30% мынау сайлаудың бұрынғы жаңағы пропорционалдық сайлау, яғни тізіммен, одан кейін 30 сол бұрынғы дәстүрлі мажоритарлық сайлау болады. Сондай облыс әкімі қазіргі таңда әлемде болып жатқан күрделі жағдай біздің елімізге де әсерін тигізіп отырғанын айтты. Осы тұрғыда әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыру, жұмыс орындарын қысқартпау, жаңа жұмыс орындарын ашу бүгінде басты назарда деді. Сол былтырғы экономиканың даму қарқын сақтауымыз керек. Естеріңізде болса, бізден айтқан болатынбыз, былтырғы жылғы әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер 2020 жылдың одан кейін мемлекеттің көрсеткіштерімен салыстырғанда жоғары. Соның нәтижесінде экономиканың даму қарқыны былтыр 105-8% болды. Келесі кезекте аудан әкімі өткен жыл атқарылған жұмыстарды жан-жақты баяндады. Ауданда әлеуметтік нысандар салынып, көшелерді жарықтандыру, жол жөндеу, тұрғын үйлерді жаңғырту сынды жұмыстар атқарылуда екен. Жасөспірімдерді оңалту орталығы мен мекемесінде иппотерапия алаңы ашылды. Жоба құны 11 миллион 800 мың теңгені құрады. Онда тәрбиеленіп жүрген 25 мүмкіндігі шектеулі балалардың жаңа әдіспен емдеу мүмкіндіктері бар. Білім саласында құрылыс жұмыстары бойынша Жамбыл ауылдық округіне қарасты Тұрлыбай Батыр ауылында 120 орындық нөмір 34 мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп толығымен аяқталды. Ауданымызда мектебі жоқ 6 елді мекен бар. 492 бала күнделікті тасымалданады. Олар Арал, Қыстақ, Алтынары, Қызылсай, санатория, Мұханды, Кентай. Бүгінгі күнге мұғалімдерге жалақы қарыздары жоқ. Биылғы жылы нөмір 5-ші мектепке және балауса балабақшасына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Бұдан бөлек Руслан Нұрсипатов алдағы уақытта ашылатын кәсіпкерлік нысандар халық сұранысына және жұмыссыздықты азайту жолында оң ықпалын тигізеді деген сенімде. Жиын соңында тұрғындар көкейлерінде жүрген сауалдарын жолдады. Меркіліктер негізінен көшелерді жарықтандыру жұмыстарын жалғастыру, жолдарды асфальттау, көпшілік көп жүретін көшелерді тұрақты түрде тазалап отыру сынды мәселелерді көтерді. Көп-көп мектептерге бала келеміз, көздер салыңыздаршы қазір бұларға жүрсеңіз. Мектептің жаны айдал. 10 жыл бұрынғы әкім істетпеген автобус бұрылатын остановкаларда жол жоқ. Қазір суға толы балалар су кешеді. Жол өзі ескіріп бітті енді, көлік көп қой. Мынау осы Меркі ауданы бойынша 700 адам жерсіз отыр екен. Меркі ауданы бойынша сол мәселені қашан бізге шешіп бересіздер? Кездесуден соң облыс әкімі 20-ға жуық тұрғынды жеке қабылдады. Олар бос жатқан жайылымдық жерлерді халық игілігіне беру, су қоймаларын тазарту жұмыстарын жүйелі жүргізу, сапалы жол салу сынды мәселелерді қозғады. Өңір басшысы тұрғындардың барлық өтініштері назарға алынып, заң аясында шешілетінін айтты. Келбет Шәмші, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.